Қыздар, осындай адениумды в общем екі түрінен егіп жатырмын. Осындай қара болады, черный болото, короче. Осылай мен торфқа ұрықты салып алдым. Бұл әлі су болған жоқ. И осындай су дайындап аласыздар. Циркон болса да болады. Сосын бұлар жем де өнеді, қыздар. Қараңыздар, мен осылай ек қоя салғанмын. Үшеуі де өнді. Бұларға уже 3 апта ма сондай болып қалды примерно. Осылай өсіп қалды. Жем де өнеді. Сіздерге алдағы уақытта көрсететін болам. Или өздеріңіз осылай ек өсірсеңіздер болады. Бұл өте әдемі гүл. Әдемі болып гүлдейді, қараңыздар, қыздар. Ұрықты алдым, мынаның ішіне салып қойдым. Просто так сала салдым, болды. И үстінен циркон немесе фитоспорин сондай нелер сепсеңіздер болады, қараңыздар. Жақсылап себесіздер, в общем, топырақ су болу керек. И мынау ұрықтар да уже сулану керек жақсылап. Түсіндіңіздер ғой, иә? Сөйтіп жақсылап себесіздер. И бетін крышкамен жабасыздар. 3 күн даже бір апта ашпасаңыздар да болады. Бір аптадан кейін бір ашасыздар, 2 сағатқа желдетесіздер. 2 сағатқа желдеткеннен кейін қайтадан 3 күнге жауып қоямыз, қыздар. 3 күн болды, уже 3 күннен кейін бұлар ашып шығады. Даже 3 күн, одан кейін тағы 2 күн ұстайсыздар, кейін 1 күн ұстайсыздар да. И кейін крышкасын ашып қоясыздар. Бұл уже мынау уже мынандай өсет. Мен просто мынаны тесіп қойғам. Теспесеңіздер де болады. Одан кейін болды, ары қарап ашып қоясыздар гүлді. Ашып қойған екен, болды, ары қарап өздері өсе береді, қыздар. Осылай істейсіздер. Адениум гүлдерін ұрықтан, семенадан өсіру тәсілі осы. Тез өніп шығатын тәсілі.